Америкадағы жігіт арнасына қош келдіңіздер. Сіздерге бірнеше қабат үйдің қандай болатынын көрсетейін деп едім. Бір түрін. Негізі Лос-Анджелесте осындай үйлердің пайызы бірнеше қабат үйлердің арасына алатын болсаңыз бір 20-30%. Яғни 100 бірнеше қабаттың үйдің ішінен бір 20-сы осындай. Бір айырмашылығы ешқандай бетон жоқ, барлығы кілем төселінген. Кәдімгі бізде қонақ үйлер жасайды ғой, сол сияқты жасалынған, бірақ кәдімгі пәтерлер. Бұл пәтерлерді негізі сатып аламайсыз, тек жалға беріледі. Соны қараңыздар мені. Спортпен шұғылданатын орын бар, мына жақта. Қонақ күтетін орын бар. Қазақстанда да қазір осындай қымбат жерлерде өстіп жасайды. Ортақ қонақ күтетін жерлер болады, демалатын. Міне подъезд ғой мына. Мына жақта дәретханалар, мына жақта жай отырып уақыт өткізетін жер. Ана жақта офис секілді бір нәрселер бар. Енді мына жерде күзетші отыру керек негізі. Сол мінекей ағайын. Барлығы кодпен. Іштен ашу үшін код керек емес, сырттан кіру үшін код керек. Мінекей былай сыртынан қарасаңыз бір алып баратқан нәрсе жоқ. Мына сияқты үйлер ғой мынандай. Яғни өте көп, бұндай үйлер өте көп, ешқандай бір-екі сараң нәрсе емес, сирек кездесетін нәрсе емес. Кәдімгідей кең тараған, әр жерде баршылық осындай сапа. Сол Лос-Анджелестің көшелері осындай. Әр түрлі үйлер бар. Ескі үйлер бар, құлайындап баратқан үйлер бар. Мынау сияқты. Ескі үйлерге бұлардың бәрі. Мыналар енді жаңалау мына ғимараттар. Мынау алдында тұрған үйсіз біреу. Үйсізлер өте көп бұл жақта. Себебі мына жақта жылы ғой. Қыстың күні ешкім өлмейді. Енді тоңасың бір 5-6 градусқа дейін түсіп, бірақ өлетіндей жағдай емес та, қатып қалып өлетіндей. Сол саламат болыңыздар, арнамда қалыңыздар.